Ассалаумағалейкум достар. Ремонтта бізде Avata 2 корпус сынған. Міне. Басқадай көп не жоқ. Жақын жоқ. Корпусын ауысу керек. Бізде корпус осындай келеді. Міне. Полный. Корпус ауысамыз. Бастайық. Все, жинап болдық. Бірақ полный емес, әдеттегідей. Осылай 90% жибап тест жасаймыз. Система барлығы дұрыс па, жоқ па. Одан потом полный жият боламыз. Қосып көрейік. Вот, все. Все, системада ешқандай ошибка жоқ. Очкеден көріп тұрмын. Оталдырып көреміз. Вот. Міне дронымыз ұшуға дайын екен. Енді полный жип ұшып тест жасап көрейік.